Ұлттың тірегі де алтын арқауы да қазақтың әжелері. Осында атаумен облыс орталығында әжелерді ұлықтау кеші өтті. Алқалы жиынға 40-қа жуық ақ жаулықты ана қатысты. Олар жиналғандарға ұлттық тәрбие мен отбасы құндылықтары жайлы кеңес берді. Ел болам десең, бесігіңді түзе. Бүгінгі шараның мақсаты асыл әжелердің ұлағатты сөздерін жастарға насихаттап, бойларына ұлттық тәрбиені сіңіру. Ақ жаулықты ана, адал жар бола білген. Және қазіргі таңда әже ретінде үлгі болатын әжелердің басын қосып, біз бүгін осындай әдемі асыл әже, ғасыр әже деген мерекемізді өткізіп жатырмыз. Бұның мақсаты қаламыздағы қыз жібек клубтарының, қыздарын және әжелер мектебі, балға деші әншілер клубының тобын жинап, біз жақсы бір орта тоғызып отырмыз. Халқымыздың баланы тәрбиелеуінде бойларына асыл қасиет жинап, қазақи болмыстан айырылмаған әжелеріміздің алар орны ерекше. Тарихпен салт-дәстүр дәріптелген жиында сөз алған әжелер ұлттық тәрбиенің артықшылығына тоқталып, жиналған көпшілікке тағылымды насихат айтты. Сапура Қажы Тәшенова жеті бала тәрбиелеп өсірген. Ұлын ұяға, қызын қияға қондырған кейуана бірнеше рет Меккеге барған. Ол өзінің өмірден көргенін, білген түйгенін жастарға айтып, ақыл кеңесімен бөлісті. Жастарымыз үлгілі болып, ақылды болып, осы жер суымызға е болып, жігіттеріміз намысты болып, елімізді, мынау қыз балаларды үлкен болса әпкем деп, кіші болса қарындасым деп, осы балаларды қоғам болып жүрсе, елді, елге қоғам болса, ер азамат ел үшін туады дейді. Ер азамат елді қорғайды, жерді қорғайды. Қыз балаларды өлді жаратқанда ана болып, ұрпақ көбейтеді, үйдің ұйтқысы деді. Солай болуға тырысу керек. Әженің ақылы мен тәрбиесін алған ұлғыздар иманды, арлы, өнегелі болып өседі. Ақжаулықты аналардың ғибратты әңгімесін тыңдауға қаладағы барлық қазақ мектептерінің қыздары жиылған. Қазыналық қарияларымыздың айтқан ақыл кеңесімен сусындап отырған бұрымдылардың қатарында Ақлима Есенова да бар. Осы мерекелік іс-шарада менің түйгенім әрқашан адалдықта болуға, ешқашан өтірік айтпауға. Әжелеріміздің әрбір айтқан сөзі мен үшін қымбат деп ойлаймын. Жиын барысында әжелерге сыйлықтар таратылып, ән мен биден шашу шашылды. Бердімұрат Баймұқан, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.